планына өз үлесилерімді қосу. Асылың сенің ағаштан дұр, сөйлет ұтар, сөйлет ұтар, хауазың толы арман дұр, дәрдің баян, әйлет ұтар. Ұлы шайыр ең болған, құлағыңа бүлбіл қонған, талай тойларды атқарған, даңқың белді, елет ұтар. Құрметті жұртбасшымыздың өтінішін қастерлемеген халықтың келешегі де болмайды деп атап өткендей, біз ұстаздар жас әулетлерге мәлли намаларды, сазларды, қосыларды үйретуде ешқашан жалықпаймыз. Жас әулетлеріміздің мәлли музыкаға болған міне осындай қызығушылықтарына сүйсініп қарап тұрып, олардың келешегіне болған үміттің және де артады. Себебі олардың бізді қуандырғандай бұрынғыдай дәрежеге ерісулерінде бекен кекар бар. Әмемізге мәлім, 2008 жылы 8 июльде президентіміз тарапынан балалар музыка һәм көркемөнер мектептеріне айрықша диққат аударылды. Мектеп имаратларын реконструкциялау, жаңа имаратлар құру, саз аспаптары менен тәмилеу, оқулықлар, қолланбалар бөрету ұсаған дәстүрлер іслеп шығу хақындағы қарары қабыл етілді, әм бұл қарар декарында 2009-2014 жылдарға мөлшерленген мемлекеттік дәстүр іслеп шығылды. Әлбетте, жас әулетлерімізді рухи азықландырып баруда, һәм оларға мәлли мирасларымызды үйретіп баруда, сондай олардың талантын һәм қабілетін жүзеге шығаруда қарар әхмиеті бүгін өз көрінісін таппақта. Соның мен бірге балалар музыка һәм көркемөнер мектептерінің мәлли музыка бөлімдерінде тәнха мәлли саз аспаптарына қызығушылар саны барған сайын көбейіп жатыр. Бұл дегеніміз еліміздің ертеңгі келешегі болған бүгінгі жас әулетлеріміздің халық өтішін қадірлейтұғын, қадіретлерін терең аңлайтұғын, отанына садық, білім, ілім елейтұғын, таңлаған кәсібін шын беріліп сүйетұғын, кәмі инсанлар болып жетілседі деген сөз. Телекөрсетуді дайырлауда жақыннан жәрдем берген байтақтымыздағы Өлкетану музейі жәннәтіне өз миннеттарлығымызды білдіреміз.